Шығыс Қазақстанда қар құрсауында қалған 11 адам құтқарылды. Олар жаңа жыл мерекесі кезінде Глубокое ауданына қарасты Волчиха ауылының маңындағы демалыс орнына барған. Бірақ тоқтаусыз соққан қарлы бораннан ешқандай байланыссыз қалған. Тек арада бір апта өткен соң облыстық төтенше жағдайлар департаментінің құтқарушылары арнайы көлікпен барып туристерді алып шықты. Қолайсыз ауа райынан ешкім зардап шекпеген. Жалпы шығыста соңғы 10 тәулікте қар құрсауынан қалған 40-қа жуық адам құтқарылды.